Сәлем баршаңызға, бүгін біз ірімшікті бәліш жасаймыз. Бәлішіміз осындай жұмсақ болып шығады. Ол үшін бізге 125 грамм маргарин керек. Оны осылай салып ыдысымызға, үстіне 3 ас қасық шекер салып, миксермен араластырып аламыз. Одан соң 2 ас қасық қаймақ салып, бір жұмыртқамызды жарып салып, 300 грамм ұнымызға 1 шай қасық разрыхитель салып, араластырып, жақсылап тұрып жұмсақ қамыр жасаймыз. Қамырымыз дайын, 1 сағатқа холодильникке салып қоямыз. Енді салмасын жасаймыз. Ол үшін бізге 300 граммдай творог қажет болады. Және де 1 ас қасық қаймақ, және де бір жұмыртқаның сарысы қажет. 3 ас қасық шекер саламыз. 1 ас қасық ұн. Осылайша салмамызды вилкамен жақсылап тұрып араластырып дайындап қоямыз. Осылайша қамырымызды 7-8 бөлікке бөліп, осылай кішкене ұн сеуіп жіберіп, салмасын салып, табамызға саламыз. Енді бір кесемізге 1 жұмыртқаның сарысымен 1 шай қасық сүтті араластырып, бетіне жағып саламыз. Міндетті түрде астына пергаментный қағазды жаюды ұмытпаңыз. 180 градуста 25-30 минуттай пісіріп аламыз. Бетін әсемдеуге сахная пудра себуге болады. Ас болсын.